Әлби даңғылында жаңа нысанның құрылыс жұмыстары басталған болатын. Сәулеті өзгеше ескерткіш тараздық тұрғындар тарапынан таңданыс тудырғаны жасырын емес. Бүгінде аталмыш сәулет туындысы дайын. Биіктігі 15,5 метр, ені 3,5 метрден асатын ескерткіш көптің назарында. По вечерам мы гуляем. Кешкі уақытта біз мұнда серуендеуге келеміз, мына ескерткіштерге қараймыз, халық үшін жақсы, қала орталығы сияқты, ерекше туынды өзіне тартып тұрады. Балаларға бұл жер ұнады, бәрі жақсы, көз тартарлық ескерткіш екен. Бұл туындыға жауапты мердігер Визард Энті құрылыс компаниясы. Арадағы келісім шарт 40 миллион теңгені құрайды. Ал 60 миллион теңгеге жуық қаражат абаттандыру жұмыстарына кеткен. Онымен айналысқан Арай құрылыс маркеті 2030 серіктестігі. Жалпы құны 108 миллионды құраған бұл монументтің құрылысын қала халқы ғаламтор желісінде де қызу талқылады. Жақсы әрине, құрылыс жұмыстары тез аяқталды, бірнеше құрылысшы топтары еңбек етті, алайда мектептерді жөндеу жұмыстары созылып кеткен. Жарты жыл болды, 32-ші мектеп, 24-ші мектеп, 7-ші мектеп, яғни ескерткіш маңызды, ал мектептер жоқ, өкінішті. Одан да су бұрқақ орнату керек еді, бұл әдемі ескерткіштің түк пайдасы жоқ, кімге керек, 50 метр жерде тура осындай мұнара тұр емес пе? Бой көтерген су жаңа мұнараның архитектурасы атақты суретші монументалист Аманат Назарқұлов, сәулетші Асқар Рыспаев, Ильяс Бекежанов және Жүсіп Суанбектің идеясы. Әр қаланған кірпіштің мән мағынасы терең. Мәселе мұнараның ой өрнектермен безендірілуі шығыс сәулет өнеріне жақын. Ал шар тәріздес домалақ сұршар біздің ғаламшарды бейнелейді. Алайда шаһар тұрғындарының басым бөлігіне мұндай дүние жат көрінетін секілді. Бұл не өзі, қандай ескерткіш, өзің ойлап көр, шаңырақ бар, алайда ол көрінбейді да. Екі жағынан көрінгенімен басқа жағынан байқалмайды, не соққандары түсініксіз дұрыстап ойластыру керек еді. Келісім шарт бойынша нысан 30-шы қарашаға дейін толық аяқталуы тиіс етін. Алайда тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына арналған туынды уақытынан бұрын дайын болды. Халықтың пікірі сан түрлі. Бос жатқан жерден көрі еңселі ескерткіштің бой көтергені дұрысақ. Көшенің көркі кіріп тұр. Дегенмен сәулет өнерінің көркемдік құндылығы көпке түсініксіз көрінеді. Ақбота Қайнар, Альфия Мингазова, Дулат Шықпанбетов, 77 News.